Бәрі тек өзіне байланысты. Өмірінің әрбір сәтін өзің қалыптастырасың. Мақсатына жету жолында кедергілер көп болар, бірақ ең бастысы – сенің талпынысың мен табандылығың. Ешкім сен үшін арманыңды жүзеге асырмайды, тек өзің ғана сол жолды жүріп өтуге қабілеттісің. Әрбір жаңа күн – жаңа мүмкіндік, сондықтан ешқашан берілме, алға ұмтыл, сенің қолыңнан бәрі келеді. Өзіңе сен, өзіңді жең. Алға қойған мақсатына жету үшін ең бастысы өзіңе сенімді болу керек. Әрбір қадам сені мақсатына жақындатады. Өзіне деген сенім мен күш жігер әрқашан сенің қолыңда. Өмірде жетістікке жетудің ең маңызды қадамы – өзіне деген сенімді жоғалтпау. Қандай қиындық болса да, оны жеңуге қабілеттісің. Сенің қолыңнан.